Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен лагманның тестасын дайындайтын боламыз. Ол үшін ең алдымен бөлек ыдыста суды, жұмыртқаны және тұзды араластырып аламыз. Оны ұнға бөлік-бөлікпен құйып, осындай қатты қамыр илейміз. Ұнды біріктіру үшін кішкене ғана су құюға болады, бірақ көп құйып қоймаңыздар, себебі қамыр жұмсақ болып кетуі мүмкін. Осы қамырымызды 5-10 минут аралығында осылай илейміз. Қамырдың бетін жауып 40 минутқа қоямыз. 40 минуттан кейін оны алып бір қайтара илеп, тағы да 20 минутқа қалдырамыз. Қамырымыз дайын болды. Мен өзіме ыңғайлы болу үшін осылай екі бөлікке бөліп алдым. Қамырдың қалыңдығы 1 сантиметр болғанға дейін осылай жайып шығамын. Одан кейін осындай ұзынша бөліктерге бөліп, оларды майлап, әрқайсысымен жеке-жеке жұмыс жасайтын боламыз. Әр бөлікті алып, осылай қолымызбен созып шығамыз. Майланған ыдысқа осылай әрқайсысын салып отырамыз. Қамырды осылай екі қатарға жинаймыз. Екінші қатарды бітіргеннен кейін осылай қолымызбен аударып аламыз. Алғашқы қамырымызды алып, тағы да жіңішке етіп созамыз. Қамырларды осылай екінші қайтара созып болғаннан кейін, үшінші рет, соңғы рет тағы да созып шығамыз. Қамырдың қалыңдығы қатты жұқа немесе қатты қалың да болмау керек. Осылай дайын болған кезде екі қолымызбен айқастыру арқылы қамырды жинап, оны тақтайшаға ұрамыз. Қалған қамырларды да дәл осылай созып, тақтайшаға ұрып аламыз. Суға тұз қосып осылай қайнатып аламыз. Оған 3-4 бөлік қамырымызды қосып пісіріп аламыз. Пісіру уақыты 3-5 минут аралығы. Одан артық пісіруге болмайды. Қамырымыз езіліп кетуі мүмкін. Піскен
қамырымыз жабысып қалмас үшін оны салқын суға осылай батырып аламыз. Одан кейін бетіне сұйық май жағамыз. Соңына дейін көргендеріңізге рахмет және баршаңызға ас болсын.